Соңғы мәлімет бойынша коронавирус әлемнің 186 елі мен аймағына тарап, 300 мың адамға жұқты, 14 мыңы көз жұмды. Италияда вирусты 59 мың адам жұқтырып, 5 мыңнан астамы қайтыс болды. Ел өлім жітім көрсеткіші бойынша көш бастап тұр. АқШ науқастар саны бойынша Қытай мен Италиядан кейінгі үшінші орында. Джонс Хопкинс университетінің дерегінше, Құрама Штаттарда COVID-19 39 мың тұрғыннан анықталып отыр. Ал Қытайда вирус жұқтырғандардың 90% дертінен айықты. Қазір 5 мыңнан астам адам ауруханада ем алып жатыр. Десе де өзге елдерде індет тез тарап, оған қарсы шаралар барынша күшейтіліп жатыр. Бүгіннен бастап Сауд Арабиясында коменданттық сағат жарияланды. Мұнда ереже Грекия мен Үндістанда да күшіне еніп, тұрғындардың жүріп тұруы шектелді. Пандемияның Еуропадағы ошағы Италияда жағдай оңалмай тұр. Соңғы тәулікте коронавирустан 651 адам көз жұмып, құрбандар саны 5 мыңнан асты. Ал Біріккен ұлттар ұйымының мәліметінше, елде медициналық қызметкерлердің 20% вирус жұқтырған. Германия канцлері үй карантиніне жатқызылды. Бұған Ангела Меркельге пневмокок инфекциясынан екпе жасаған дәрігерден коронавирустың анықталуы себеп. Қазір елде індетті жұқтырғандар саны 25 мыңға жетіп, 2 адамнан көп жиналуға тыйым салынған. АқШ вирус жұқтырғандар саны бойынша Қытай мен Италиядан кейін үшінші орында тұр. Соңғы тәулікте мұнда 9 мың тұрғыннан инфекция табылды. Түркияда бүгіннен бастап 65 жастан асқан және созылмалы ауру бар тұрғындарға сыртқа шығуға тыйым салынды. Ереже елде жұқпалы індетке шалдыққан қариялардың артуына байланысты қабылданған. Соңғы ақпар бойынша елде қауіпті дертке шалдыққандардың саны 1200-ден асты. 30-ы қайтыс болды. Дені 60 жастан асқандар. Ресейде тағы 71 адамнан коронавирус анықталды. Бүгіннен бастап барлық халықаралық рейс тоқтатылды. Халық көп жиналатын шаралар кейінге қалдырылып жатыр. Коронавирусқа байланысты жазғы олимпиада ойындарының мерзімі де шегерілуі мүмкін. Халықаралық олимпиада комитеті соңғы шешімді алдағы бір айда қабылдамақ. Қазірдің өзінде Канада мен Австралия өз спортшыларын Токиода өтетін спорттық додаға жіберуден бас тартып отыр. Мирежақан, қорытынды жаңалықтар.